Тараз қаласындағы Тараз Арена стадионында волейболдан жоғарғы лигадағы әйелдер арасында кезекті Қазақстан чемпионаты өтуде. Бұл жарыс биылғы маусымдағы соңғы тур ойындары. Кілмықтылар жиналған ел чемпионатында Түркістан облысының намысын қорғаған Тұран командасы ұпай айырмасы бойынша чемпионатты екінші орынмен аяқтады. Елімізден ең таңдаулы деген талантты волейболшылары соңғы тур ойындарына расында да жоғары дайындықпен келгендерін көрсетті. Жоғары лигадағы әйелдер арасында өткен волейбол бәсекесіне елімізден 6 команда қатысып, өзара мықтыларын анықтады. Биылғы маусым аяқталмай жатып, чемпионат барысында өздерінің ұпайларын толықтырған үздік 3 команда анықталып қалды. Бас жүлде Тараздың жергілікті волейболшыларына бұйырса, күміс жүлдеге Түркістан облысының намысын жоғары деңгейде қорғаған Тұран арулары иеленді. Ал қола жүлдені Шымкент қаласының волейболшы қыздары қанағат етті. Қазақстан чемпионатында Тұран команда сапындағы үздік ойыншы Диана Мангелдиева бұл маусымда командаластары ұжымдық ауызбіршілік танытып, чемпионатта жақсы нәтижеге қол жеткіздік деп өз ойымен бөлісті. Оңай командалар болған жоқ, 6 команда қатысты. 6 команданың ішінде мықтылары жаңағы Шымкент қаласы өзіміздің, одан кейін Тараз қаласы, жаңағы үштікке таласып отқан Тараз командасы әрине мықты, өзін көрсетті. Таластық турдың соңына дейін, чемпионаттың соңына дейін. Енді нәтиже осындай болып отыр. Келесі жылға тек қана алтыннан үміттіміз, бірді аламыз деген ойдамыз келесі жылға. Кәсіби волейболшылар арасында өткен биылғы жылдың соңғы турындағы ойындар өте тартысқа толы өтуде. 5-ші турдың нәтижесінде тұрандықтар алғашқы ойында Қостанай аруларын айқын басымдықпен жеңсе, 2-ші ойында алаң иелері Тараз волейболшыларын 3-2 есебімен тізе бүктірді. Ал 3-ші кездесуінде Қарағандының Металлург волейболшыларын 4-1 есебімен қапы қалдырды. Бұл турда оңтүстік дерби саналатын Шымкент арулары мен Түркістан облысының Тұран командасының ойыны сенсацияға толы болды. Жеңіске деген жігерлері мықты волейболшылар тартысқа толы ойын өткізіп, қорытындыда шымқалалықтар 3-2 есебімен тұрандықтардан айласын асырып кетті. Түркістанда әйелдер командасы ешқашан болмаған. Осы биыл ашылып, бізге үлкен тапсырма берді. Бірінші орында болуымыз тиіс болған. Қазір Тараз командасынан 2 ұпайға артта келе жатырмыз. Бірақ 1 ұпайға қысқарды ғой енді. Иә, бүгін 1 ұпайға қысқарды. Болашақта жоспарлар көп. Әйелдер командасы Түркістанда ашылғанына өте қуаныштымын. Бүгінде волейбол спорты Түркістан облысында халықаралық деңгейде өркендеуде. Оған жол бастаған халықаралық талапқа сай бой түзеген спорт кешендерін айтуға болады. Жанкүйерлердің өздерінің жетістіктерімен қуантып келе жатқан Тұран волейбол қыздар командасына әрдайым сәттілік тілейміз. Ернұр Бөбеев, Лола Розметова, жаңалықтар.